Достар, осы каналға жазылу арқылы сіздер көптеген алғашқы пайдалы мағлұматтар аласыздар. Және каналға кіріп, подписация етіп, қоңырау шалып бассаңыздар, сіздер келесі видеоны жіберіп алмайсыздар. Ағылшын әліппесі, ағылшынша алфавит дейміз. 26 әріп, соның ішінде 5 дауысты, 21 дауыссыз дыбыстан тұрады. Ал соны өтейік. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ал енді бірінші әріптен бастайық. A боп жазылған мен A боп оқылады. Ағылшын тілінде транскрипцияға байланысты әр әріп әр түрлі оқылады екен. Мысалы, A, page. Тұр осы транскрипциямен. A, chains. A, экскаваторда. Bank. A, созылыңқа. Car. Немесе созылыңқа O. O, home. O, watch. Мысалы, and, құмырсқа. Airplane, ұшақ. Apple, алма. Келесі, B, B болып оқылады. Bed. Кейбір кезде, үнсізде әріптеріміз бар екен. Мысалы, жазылғанымен, мысалы, lamb деп жазылғанымен, соңындағы B оқылмайды. Lamb болады. Бірақ бұл өте сирек кездеседі. B, аю. B, ара. Ball, доп. Келесі әріп, C, К болып оқылады. Camera. Немесе, С деп те оқылады. Bicycle. Қай кезде К, қай кезде С десеңіздер, I, E, Y әрпі C-дің алдына келетін болса, онда С деп оқылады, қалған кезінің бәрінде К деп оқылады екен. Мысалы, bicycle деген кезде Y, көрдіңіздер ғой, С-ның алдында тұр. Сол үшін С болып оқылады, bicycle. Ш деп те оқылады екен. Ocean. Cabbage. Қырыққабат. Cat. Мысық. Cow. Сыр. D. D деп оқылады. Dit. Dog. It. Dog. Үйрік. Drum. Барабан. E. Созылыңқа E. She. Немесе E. Zero. E деп экскаватордағы. Ten. Немесе E. Bed. Но біздің натырнас керіпсе ө, қазақша. Serve. Немесе үнсізде болады екен. Fine. Соңғы жағында E әріпі оқылмай тұры. Fine. Eagle. Бүркіт. Elephant. Піл. Earth. Жер. F. F деп оқылады. Four. Fish. Балық. Frog. Бақа. Fox. Түлкі. Келесі. G. G болып оқылады. Got. Немесе дж болып оқылады. Giant. Қай кезде г, қай кезде дж болып оқылады. Егер де
I, E, Y деген әріптері G-дің алдында болатын болса, онда DJ болып оқылады екен. Бірақ бұл кейбір бір-екі сөз бар, мысалы get, give деген бұл заңға бағынбайды екен. Ол кезде мысалы get болып оқылады, give болады. Goat ешкі. Rose hopper шегіртке. Grapes жүзімдер. Келесі H Х болып оқылады. How немесе үнсізде болады. Our алдыңғы Х әрпі оқылмайды екен. Our Hare қоян. House үй. Horse жылқы. Келесі I I болып оқылады. Five немесе E болып оқылады. Little немесе Ё, орыстарда Ё деген әріп бар ғой. Немесе Ө біздің қазақтың. Ё И созылыңқы. Machine Ice cream балмұздақ. Iguana игуана кесіртке. Ice мұз. Келесі J DZ болып оқылады. Journey Jelly сөйле. Juice сырын. Jellyfish медуза. Келесі K К болып оқылады. Kind немесе үнсізде болады. No алдында К әріпі оқылмайды екен. No Kangaroo кенгуру. Key кілт. Kettle шайник. Келесі L Л болып оқылады. Leg Lamb қозы. Lion арыстан. Lemon лимон. Келесі әріп M М болып оқылады. Man Monkey маймыл. Mushroom саңырауқұлақ. Mouse тышқан. N N болып оқылады. No Nest ұя. Nut жаңғақ. Nurse медбике. Келесі әріп O O болып оқылады. Motoring O созылыңқы O. More немесе O Not U созылыңқы U. Who немесе U. Good A Come мынау біздің Ө деген әріп. Work Octopus сегіз аяқ. Orange апельсин. Owl үкі. P П болып оқылады. Pen Parrot тоты қыз. Phone телефон. Q К болып оқылады. Quick Queen ханшайым. Q кезек. While бөдене. Келесі әріп R R әріпі бұл жерде нақты шықпайды. R болады. R оқылған кезде R болады. Red Rhinoceros мүйіз тұмсық. Rocket зымыран. Rose раушан. Келесі әріп S С болып оқылады. So немесе Z болып оқылады. Rose Snake жылан. Sun күн.
squirrel, тиын. Tea, ты болып оқылады. Tea, tiger, жолбарыс. Tree, ағаш. Train, поезд. Келесі. You, у болады. Put, а деп оқылады. Cut, немесе you деп не оқылады екен. Tune, и қысқа и. Busy, біздің қазақта ү әрпі. Turn, мынандай транскрипция көрсе біздің қазақтың ү әрпі екен. Umbrella, қол шатыр. V, V болып оқылады. Very, violin, скрипка. Van, фургон. W, бұл U болып оқылады. World. Кергізде үнсізде болады. Мысалы, who, алдына бірінші W әрпі оқылмайды. Who, wolf, қасқыр. Wheel, дөңгелек. X, кісі болып оқылады. X-ray, немесе ғызы деп те оқылады. Exam, X-ray, рентген. Y, I деп те оқылады. By, немесе и, қысқа и болып оқылады. Yes, немесе и. Duty, yacht, яхта. Йо-йо, йо-йо. Йогурт, йогурт. Соңғы әрпіміз Z, Z болып оқылады. Zip, zebra. Ал достар, бүгінгі әліпби сабағымыз аяқталды. Сіздер осыны үйреніп алу үшін әрбір мысалы сөздік болсын оқулықта транскрипциясы болады. Әрбір сөздің транскрипциясы. Соған қарап, сол транскрипциямен дайындала берсеңіздер, кейін үйреніп кетесіздер, бұл оңай болып кетеді. Ал сіздермен келесі сабақта көріскенше, сіздерге сәттілік.